Жаңалықтар уақыты сіздермен бірге Мақпала Субайқызы армысыздар. Медициналық кластердің орталығы Ақтөбеде рентген түсірілімдері пленкада шығарылмайтын болды. Цифрлы жүйенің көмегімен бірден электронды форматта беріледі. Қала ауруханаларында орнатылатын ПАКС жүйесі дәрігерлердің де жұмысын жеңілдетті. Қажетті жабдықтарды Оңтүстік Кореяның ірі медициналық институты орнатады. Облыс пен Оңтүстік Корея арасында арнайы меморандумға қол қойылды. Жалпы екі жақ бірнеше жылдан бері әріптестік қарым-қатынасты әрекет етіп, бірлескен жобаларды іске асырып жатыр. Бұған дейін шетелдік әріптестер телемедицинаға қажетті қондырғыларды орнатқан еді. ПАКС жүйесін енгізу үшін Оңтүстік Корея 170 миллион теңге көлемінде қаржы бөлді. Жалпы осыдан бір жыл бұрын қаланың емханалары мен ауруханалары бірыңғай ақпараттық жүйеге қосылды. Яғни тұрғындардың электронды денсаулық паспорты жасалып, сырқат туралы ақпарат осы жүйеге енгізілді. Дәрігердің жұмысын жеңілдетуге, оны жаңағы тиімді пайдалануға уақытын, сонымен қатар жасалатқан емнің сапасын арттыруға мүмкіншілік береді. Әртүрлі рентген жасалған визуализациялық әдістердің барлығын смартфоннан, компьютерден тікелей жаңағы тексеріс жасалған жерден автоматты түрде келіп, дәрігер өзі жұмыс орнында көруге мүмкіншілік алады. Бұл бағытта жұмыстар ары қарай жалғасады. Биыл оңтүстік Қазақстан облысының Шардара ауданында суармалы жердің көлемі 12 мың гектарға ұлғайды. Бұл үшін Жаушықұм ауылы маңынан Шардара су қоймасынан тікелей су соратын арнайы станция салу жоспарланып отыр. Жоба құны 13 миллиард теңге. Жұмыстар толық аяқталғанда 12 мың гектар жайылымдық жер тамшылатып суару әдісімен игеріледі. Бұл өз кезегінде суды үнемдеп, шығын көлемін азайтуға сеп болмақ. Ол кезде егіс алқаптарын әртараптандыруға да жол ашылады. Мәселен, дихандар бұрын тек мақта, күріш, қауын, қарбыз ғана өсіретін болса, енді тамшылатып суғару арқылы картоп, қызанақ, пияз, қияр сияқты бірнеше көкөніс түрін егуге мүмкіндік алады, дейді мамандар. Сонымен қатар бір жылдық және көп жылдық мал, азықтық жаңа жоңышқа, дәндік жүгері дақылдарының көлемін ұлғайтуды межелеп отыр. Жалпы биыл ауданда 59 мың гектарға егіс егілген, оның 24 мыңына мақта, 1115-іне күріш, 9 мыңнан астамына бақша дақылдарын және 600 гектарға көкөніс отырғызылған. Қазір мына біз тұрған өндіріс кооператив ағымдағы жылы 78 гектарға егінді заманауи тамшылатып суару әдісімен екті. Оның 33 гектарына пияз дақылы, 33 гектарына мақта дақылы және 5 гектарына бақша дақылдары егілді. Осы тағы бір аптаның көлемінде біз пленка астында егілген бақша өнімдері шыға бастайды ауданда. Жаушықұм массивінде 12 мың гектар жайылымды жерді суармалы жерге айналдырайын деп жатыр. Оған үкіметтің шешімі шыққан, қазір негізгі жұмыстар жүріп жатыр. Ол жұмысты қазсу шаруашылық мекемесі жүргізіп жатыр. Егер де сол жұмыс іске асатын болса, біздің халқымыз 12 мың, 13 мың адам жұмыс орнын табылады. Ол деген халықтың тұрмысы жақсарады деген сөз. Сондықтан бұл өте жақсы шешім, соған халықтың бәрі қуанып отыр. Жазғы демалысын шетелге арнайтын жерлестеріміз енді Шардараға барып тынығуға болады. Көктеңіздің жағасында отандық туризмді дамыту үшін ауқымды жобалар қолға алынып отыр. Оңтүстік Қазақстан облысының Шардара ауданында 255 гектар аумаққа инфрақұрылым тартылып, көздің жауын алатын 60 нысан бой көтермек. Тілшіміз Жандос Жұмабек тарқатады. Жағалауда тұрып, көктеңізге көз салсаңыз, көкжиекпен ұштасқан шексіз бір әлемге кез боласыз. Тұмса табиғаттың осыншалық сұлулығына сүйсініп, ғажайыбына тамсанасыз. Бұл сіз естіп, еріксіз елітіп жүрген шетел емес. Шағаласы шулаған, балығы тайдай тулаған Шардара су қоймасы. Бұнда жылдан жылға жағажай туризм дамып келеді. Бүркіт есімді мына жігіт Сарағаштан келіпті. Бұндағы демалысына көңілі толады. Керемет, дамып жатыр қазір туризм. Келіп демалыңыздар Шардараға. Шетелге шығып, көп қаражат жұмсағанша өзімізде де бар ондай демалатын жерлер. Біздің Шардарада Ташкенттен кем емес негізі. Жақсы жер, суы жақсы, бағасы қол жетімді. Шардара су қоймасы жағалауында отандық туризмді дамыту үшін ауқымды жобалар қолға алынған. Қазір жер телімі бөлініп, инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым тарту жұмыстарына 1,7 миллиард теңге қарастырылған. Ал негізгі құрылыс жұмыстары келер жылы басталады. Су қойма жағалауында 255-3 гектар жер туристік мақсатқа бөлінген. Жалпы бұл жерде
60-тан астам нысан салыну жоспарлануда. Бул жерде ягъни конак үйлөр, аңчылар үйү, балыкчылар үйү, сонун катар мына яхт клуб дейбиз, солар иске асыруу жоспарланган. Инженер коммуникация инфрақұрылым курулушу жүргүзүлөт, одан кийин барып кәсіпкерлерге берилүү жоспарланды. Бұл жобаларға отандық туризмді дамытуға үлес қосқысы келетін кәсіпкерлер тарапынан қызығушылық жоғары. Себебі бұл нысандар толық ел игілігіне қызмет еткенде мыңнан аса жаңа жұмыс орны ашылады. Шардараның жағасына келіп тынығатын туристердің саны 45 мыңнан асады деп жоспарлануда. Бәсекелестік болған жерде баға тұрақтап, қызмет көрсету сапасы артады. Елдің әлеуметтік жағдайы жақсарып, туризм саласы дами түседі. Жандос Жұмабек, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ақтөбелік кәсіпкер мүмкіндігі шектеулі 15 адамға жұмыс берді. Тағы 20-дан астам жұмыссыз жанды қабылдауға дайын. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін сезінген іскер жігіт қамкөңіл жандарға осылай қамқорлық жасады. Өзі 2 жыл бұрын шағын цех ашып, арнай киімдер мен төсек жабынға тапсырыс ала бастады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Екінші топ мүгедегі Бота Елеуова бұған дейін үйде жұмыссыз отырған. Менталды мүгедектігі бар жанға жұмыс табу қиын дейді ол. Жолдасы Рүстем де мүмкіндігі шектеулі жан. Диспансерлік тіркеуде тұрған келіншекке емдеуші дәрігері қоңырау шалып, цехқа тігіншілер қабылдап жатқанын айтады. Бота жолдасын ертіп, бірден осында келеді. Цех директоры екеуін де жұмыс қалады. Бала кезінде мектепте тігіп жүрдім, 9-10 класта оқып жүрген кезде. Сөгізде тігіп жүрдім, абай содан кейін тіккен жоқ. Жақында, я, жақыннан бастап көрдім, содан бастап тігінші үйрендім. Өзіме ұнайды, я. Үйретіп жатыр бәріне. Апайлар үйретіп жатыр, бәріне рахмет айтам, осыға кіргеніне. Өте қаныштымын, я, бәрі үйретеді жақсы. Тәжірибесі жоқ тігіншілерді жұмысқа қабылдамас бұрын 2 ай курс оқытады. Қазір мұнай-газ саласындағы компанияға арнайы киім мен төсек жабын тігіп жатыр. Дайын бұйымдардың сапасын тексеріп, қабылдап алатын арнайы маман бар. Кәсіпкер бұл бизнесті өз қаражатына бастаған. Жаңа цехты жабдықтау үшін 17 миллион теңге жұмсапты. Ал жұмысшылар қажет болғанда ең алдымен мүмкіндігі шектеулі жандар туралы ойлапты. Қазір өзі ментальды ауытқуы бар мүгедектер қоғамдық бірлестігін басқарып отыр. Работодатели, к сожалению, смотрят немножко на них. Көптеген жұмыс берушілер мұндай жандарға күдікпен қарап жұмысқа алғысы келмейді. Ақыл есі кем жандар жұмысқа қабілетті болса да оларды алмайды. Ал біздің кәсіпорын керісінше оларға жұмыс беріп қамқорлығына алды. Олар өз міндеттерін өте жақсы орындайды. Жаңа цехта әлі 25 адамға жұмыс бар. Кәсіпорын қолынан іс келетін мүмкіндігі шектеулі жандарды қабылдауға дайын. Бастысы жұмысқа қабілетті, еңбекқор болса болғаны. Тігінші болам дегендерге су жаңа 50 тігін машинасы да дайын тұр. Жалпы өңірде ментальды ауытқуы бар, 3000 адам есепте бар. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. Енді жаһан жаңалықтарынан, Ұлыбританияда жаңа лаңкестік әрекеттер жасалуы әбден мүмкін. Бұл туралы Лондон полициясының лаңкестікпен күрес бөлімінің басшысы Дин Хейден Sky News телеарнасына берген сұхбатында мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл қауіп деңгейі әлде жоғары, сондықтан тұрғындар барынша қырағылық танытып абай болуы тиіс. Хейден сондай-ақ өткен жылғы Манчестер мен Лондондағы терактіден кейін де екі мәрте лаңкестік қаупі төнгенін атап өтті. Айта кетейік, былтыр мамырдың 22-сі күні Манчестерде әнші Ариана Гранденің концерті кезінде жарылыс болып 22 адам қаза тапты. Ал көп ұзамай маусым айында Лондонда бірнеше лаңкес көлікпен көпірде кетіп бара жатқан адамдарды қағып 7 адам көз жұмды. Содан кейін қыркүйек айында Лондондағы Парсонс Грин метросында жарылыс болып 30 адам жарақат алды. Испаниядағы Каталония аймағының басшысы Ким Торра елдің жаңа сайланған премьер-министрі Педро Санчесті келіссөз жүргізуге шақырды. Себебі Каталонияда жаңа үкімет ресми түрде қызметіне кірісіп, орталық биліктің өткен қазан айында енгізген тікелей басқару күшін жойған. Осыған байланысты Торра Мадридтен аймақпен қатынасты жан-жақты талқылауды ұсынып отыр. Еске сала кетейік, өткен жылдың қазан айында Каталонияда осы автономды өңірдің тәуелсіздігі туралы референдум өтіп, дауыс берушілердің 90% оны қолдады.
Бірақ ел билігі оны танымдан бас тартып, Конституцияның 155-ші бабына сәйкес автономияны тікелей басқаруды енгізген. Ал Каталонияның бұрынғы басшысы Карлес Пучдемон шетелде бас сауғалап жүр. Туған жерге түлектерден тарту Сыр өңірінің Тұрмағанбет ауылында ерекше бастама қолға алынды. Елмекендердегі 1991 жылы туған азаматтар, яғни тәуелсіздіктің төл құрдастары жерлестеріне арнап ойын алаңын салып берді. Олар бұл игі істі мектеп бітіргендеріне 10 жыл толуына орай қолға алған. Темір мен ағашты иіп, әткеншек, сырғанақ секілді түрлі аттракциондарды жергілікті жігіттер өз қолдарымен жасап шыққан. Ауыл ажарына әр қосқан жаңа нысанның ашылуы да бар сән салтанатымен өтті. Жалпы мұндай үрдіс Қызылорда облысында соңғы жылдары жаппай қолға алынып, әр жылдары мектеп бітірген түлектер өз ауылдарын абаттандыруға үлес қосуды дәстүрге айналдырған. Естесекте кейінгі жас ұрпақ, өскелі ұрпақ үшін жасап жатқан жайымыз бар. Және де ерекше айта кету керек, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарлама мақала аясында да осы туған жерге туын тік деген ұлағат сөзі бізді ойландырды. Сондықтан біз осы 91 жылғы азаматтар ойласа келіп осы ауыл жастарына, ауыл бүлдіршіндеріне ойын алаңын соғуды жөн көрдік. Алагөз жағасында туристік музей кешені ашылады. Ол үшін Шығыс Қазақстан облыстық бюджетінен 480 миллион теңге бөлінген. Қазір Үржар ауданы Қабанбай ауылындағы бұрын бос жатқан мәдениет үйі қайта жаңғыртылып жатыр. Мұнда маслихат залынан бөлек кітапхана және мұражай кешені жұмыс істейтін болады. Музейге бірер жыл бұрын осы өңірден табылған алтын адам, Үржар ханшайымы ескерткіштерінің көшірмелері, өлке тарихы, қазақ батырларының даңқы жөнінде мол мәліметтер, көне жәдігерлер қойылады. Барлығы 3000-нан астам экспонат ұсынылмақ, жөнді жұмыстары қысқа мерзімде аяқталады деген жоспар бар. Былтыр Алакөлде 500 мың турист келген. Сонда Алакөл жағы ауылымызға енді мынау музей ретінде, мәдениет үйі ретінде. Үйткені мәдениет үйі енді бізге жағы жазда өздерің білесіз атақты атақты жазушылар келеді, ақындар келеді, әншілер келеді. Соларға кездесетін орын жоқ болатын. Енді жаңында ұялмаймыз, үлкен кеш мәдениетімізді өткізуге болады. Рухани жаңғыруға мынау үлкен үлес деп отырмын. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Отырар музейі сандық жүйеге көшті. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қайта жаңғыртылған мәдениет ошағы наурыз айынан бастап өз жұмысын бастады. Бұл туристер үшін үлкен мүмкіндік дейді музей қызметкерлері. Өйткені саяхатшылар мен қала қонақтары музей қызметкерлерінің көмегінсіз ақ өздері онлайн жүйесі арқылы барлық жәдігерлер туралы ақпарат ала алады. Сондай ақ Отырар музейінде шаһардың арғы бергі тарихынан сыр шертіп, сол дәуіріндегі халықтың тұрмыс тіршілігінен хабар беретін 24 мыңға жуық экспонат сақталған. Олардың арасында баға жетпес құндылар да бар. Айта кетейік, Отырар музейі мен Отырар төбе және Арсан баб кесенесіне жыл сайын 200 мыңға жуық турист және зиярат етушілер келеді. Бізде әзірге қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде енгізу жоспарда бар. Шет тілге аударылып жатса, әлемнің түкпір-түкпірінен келген туристер үшін тиімді болар еді. Алматыдағы Республика сарайы алаңында The Spirit of Tengri атты 6-шы халықаралық заманауи этникалық музыка фестивалі басталды. Биыл шараға 14 елден 90 музыкант қатысады. Екі күн бойы Испания, Франция, Австралия, Мозамбиктен және Орталық Азиядан келген қонақтар көрермендерді табиғи дыбыс және сырлы сазымен баурайды. Шығармаларда негізінен халықтық және заманауи музыка үлесін тапқан фестивальде еліміздің атынан Алдаспан этно-рок тобы өнер көрсетеді. Бүгінде The Spirit of Tengri фестивалі әлемде тылсым әуен тыңдауға болатын. Малайзиядан кейінгі екінші орындағы музыкалық алаң елімізде ұйымдастырылған фестиваль 6 жылда ұлттық ауқымдағы мәдени бренд атауына қол жеткізді.
В рамках 20-летия столицы мы... Астананың 20 жылдығы аясында біз Елордада тағы 3 фестиваль өткіземіз. Одан кейін шараны Францияның Шампань провинциясында ұйымдастыруға аттанамыз. Бұл туралы ұсыныс Франция тарапынан түскен болатын. Олар өз көрермендер үшін қазақ мәдениетін көрсетуге шақырды. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.